Кеш жарық, құрметті қазақстандықтар, қазақтарым, бауырларым, неке. Бүгін тағы да бір үндеу жолда шығып отқан себебім, неке. Кешеден бері емес, неше күннен бері жан өзенде болып отқан оқиғалардың бәрін өздеріңіз басы қасын көріп отырсыздар. Таңның атысынан күннің батысына дейін, неке. Соня Тойкеннің парақшасынан көрсеңіздер болады, Азаттық радиосының тікелей эфирінен. Жұмыс сұрап шыққан, жаңағындай жұмыс тауып беріңдер деп талап етіп шыққан халықты қудалап, жаңағындай өтірік жала жабу менен, өтірік істерменен тартқылап, жаңағындай роботыға тасқат етіп, қорқытып, темекі шектің, насвай аттың деп қамап, қудалап атыр неке. Әлі тоқтататын түрі жоқ не. 27-сі күні мен өзім басым неке, өзім 27-сі күні аудандық акимат ішкі істер саясатына шақыртып мені біраз барып отырып әңгімелесіп келдім. Мінекей, ол сол жан өзенде болып жатқан оқиғаларға наразылығымды білдіріп үндеу жолдағанымды соны өшіруін талап етті менен. Мінекей, өшіріңіз, ондағы болмайды, олай үйтігі сөйтігі болмайды, патшамызға қарсы сөйлеуге болмайды дегенде әңгімелер айтылып, маған жұмыс предлагать етіп, жаңағындай ип ашып берейік, жұмыс тауып берейік, жаңағындай хозяйствоға алуға кредит алуға көмектесейік деп мен ол жерден бас тартып шығып кеттім. Мінекей, шығып келе жатып көрген оқиғам, мінекей, сарыарқа жаңағы ақмола облысының, жаңа ақмола ауданының акиматының ішінде 5-ші этажында біз қазақтар кіру үшін телефонымызды тапсырып, документімізді бәрін тапсырып зорға дегенде кіреміз. Мен көрген көзіммен көрген нәрсем жаңағы сарыарқа ақмола ауданының акиматының ішінде қытайларың, үш қытай, екі қазақтың сопровождениесіменен кәдімгі телефондарменен ішіне селфи жасап үйінде жүргенде қызықтап жаңа бірін бірін фотоға түсіріп паркте қыдырып жүргенде жүр екен. Соған наразылығымды айтып мен жаңағы әкімді, жаңағы депутат маслихатаға қойған сұрағыма мыналар не істеп жүр деп, қыдырып жүр дейді. Қыдырып жүретін сонда акиматтың іші, акимат сонда не қыдыратын, парк па, гостиница ма, может олар қыдырып келіп дәретханаға келген шығар дейді. Сонда не акимат дәретхана ма, мен түсінбеймін. Сонда біздің қарапайым қазақтарымыз, көп балалы аналарымыз өзінің зарын жеткізе алмай, мұңын айта алмай акиматтың есігінен, шлагбаумынан кіре алмай жүргенде неке қытайларың қаптап кәдімгі акиматта емін еркін ішінде телефонменен кіріп өздерінің істерін арғай жалғастырып жатыр. Ол неге себеп дейсіздер ғой? Ол өйткені үкіметтің басында отырғандар солармен взаимосвязанныйды, ақша алып отыр, олардан пара алып отыр. Біздің өзіміздің қазақтар 10 сотық жерге 10 жылдан бері 10 сотық жер алу үшін 10 жыл очередьте тұрып әлі жете алмай жүрген адамдар бар. Ал олар келіп жатқан қытайлардың бәріне 5-ші желтоқсан күні Жеңіс Қасымбек жаңағы Қазақстан даму несінің министрі Жеңіс Қасымбектің айтуы бойынша келіп жатқан инвесторларды, инвесторларды, жұмысшылардың бәрін салықтан босатып жаңағы сөйтеміз деген қаулыға қол қойды бүкіл парламентте министрі, депутаты бәрі. Ол қойылып кетті. Сонда неге ол келіп жатқан келімсе қытайларымызға жеңілдік жасайды? Өзіміздің сорлап жүрген крестьянский хозяйстволарымыз, сорлап жүрген ауыл шаруашылығы, мал шаруашылығын өндіре алмай, егінін еге алмай, не ақшасы жетпей, бишараға соляркасын жеткізе алмай жүрген ауыл шаруашылығына неге сондай көмек жасамайды? Соларды неге салықтан босатпайды? Өзіміздің жұмыссыз жүрген қара қазақты сендер самозанятыйсың деп налог штраф салып, налог салып жатыр, саламыз деп жатыр. Сонда неге сол жақсылығын неге біз қазаққа жасамайды? Неге мен бүгін осы дәлелдеп отырған не істеп отырғанымыз жеріміз, тіліміз, дініміз, салт дәстүріміз қазақтың өзіне ғана керек. Басқа ұлтқа ешбіреуіне ешқандай ештеңе керек емес. Біздің қазақстанымыз не болса ол болсын деп отырған адамдар бар. Орысың ба, басқаң ба. Сондықтан ағайындар, мінекей бір адамдай атсалысып жаңа өзеннің азаматтарын қолдаңыздар. Мен үкіметке айтатыным біріншіден ана жолда айтып кеттім. Сіздер Қазақстанға, қазақтың азаматтарына, өзіміздің қазақ бауырларымызға жұмыс тауып бере алмасаңдар, келіп жатқан, мыңдап келіп жатқан қытайлардың границаны жабыңыздар да қытайларды шығарыңыздар.
Сонда қаншама деген мыңдаған жұмыс орын босайды, қазақтың азаматтары сол жерге барып жұмыс жасайды. Қазақ жалқау деп, жалқау деп президент мырзамыз сүйдеді ғой. Қазақ жалқау емес, жалқау болатын болса, жан өзенінің халқы жатпай ма үйінде? Жұмыстың да керек жоқ, басқасының да керек, атасының әрі деп. Неге жатпайды? Олар неге көшеде жүр жұмыс сұрап? Неге митингке шығады жұмыс сұрап? Жалқау адам өйтіп шықпайды көшеге жұмыс сұрап, яна бекерден бекер барып қамалып текке жатпайды. 29 мың, 50 мың зарплата дегенге кім күн көре алады? Өздеріңіз ойлап қараңыздаршы. 29-30 мың теңге деген, 50 мың теңге деген ақша. 50 мың теңге алғанның өзінде де жарайды, 50 мың теңге алсын деші. Күнделікті 500 теңгеге обед ішетін болса, 30 күнде 15-20 мың теңге ақша тамақ ішеді. Сонда ар жағында ол бала шағасы немен күн көреді сонда? Күнделікті бір обедіне ғана сондай сумма кетеді. Оның жол пұлы бар, темекісі бар, жаңағы үстіне киетін киімі бар, бәрін есептемегенде. Ал енді мынау екінші мәселе, мен айтып отқаным, бірінші мәселем жаңа Қытайды Қазақстанға кіргізуді тоқтатсын. Границаны жапсын, инвестицияның бізге келіп жатқан инвестицияны, Қытайдан келіп жатқан инвестицияны бір тиын қажеті жоқ деп ойлаймын. Өйткені оның қазаққа түсіп жатқан пайдасы бір тиын пайдасы жоқ ол инвестицияның. Ол инвестицияны өздері халықты жоғарыда отырғандар бөліп, жаңағындай өзара бөліп алу үшін ғана әкеліп не істеп отыр деп есептеймін мен. Өйткені бір қазаққа сол инвестициядан 1% пайда тиіп жатқанын мен көріп отырған жоқпын осы күнге дейін. Екінші мәселе міне, көп балалы аналарымызды мінекей кеше Назарбаевтың 27-ші күні несінде Нұр Отанның съезінде 18-ші съезінде айтты ғой, 21 мың теңге каждый балаға мұқтажы бар жесір жетімдерге беріледі деп. Ол берілмейді сіздерге, алданбаңыздар олай. Ол ақша 130 мың теңге ақша табатын болсаңыз, екі адам жұмыс істеп 130 мың теңге қалталарыңа үйіңе түсетін болса, ол ақша берілмейді. Енді қазақта бірақ вариант бар. Жаңа қазақтың, бұл қазақтың ұлтын жою деген сөз. Қазақ халқын бала таптырмау деген сөз бұл. Неге дейсіздер ғой? Өйткені ертең бұл әрекеттермен үкімет біздің қазақтың қара қазақтың келіншектерін, яна жол күйеулерін, жолдастарын бірін-бірінен айырудың әке әрекетіне алып келеді. Анау ақша алу үшін ертең 21 мың теңгені алу үшін біреуінің ғана жаңағы ақшасын 100 мың теңге, 50 мың теңгесін көрсету үшін екеуі айырылысады документально. Сосын айырылысқаннан кейін екі арада неше түрлі келіспеушілік туады. Бұл қазақтың ұлтына тағы бір жасанып отырған бір қастандық деп есептеймін мен. Қазақ ұлтына. Екіншіден міне, содан ақша таба алмасаңыздар, сіздерге тағы да мен сіздерге екінші рет айтып отырмын. Ақша таба алмасаңыздар, көп балалы аналарда жетім жесірлерге көмектесуге ақшаларыңыз жетпейтін болса, сіздер қалай үй алмай айтасыздар? 130 прожиточный минимумнан асып кететін болса, берілмейді деп. Сіздер неге отырған министрлер 140-150 министр бар? Соның 45-50-і пенсионер. Сіздер неге сонда бір жүріп, екі жеп отырсыздар? Неге сіздер пенсия алып отырсыздар? Неге сіздер зарплата алып отырсыздар? Оның сыртында гособеспечениеде отырсыздар. Астарыңызға бір-бір машина, люксовый машина беріп қойған, S-класс. Үйлеріңіз тегін тұрып отырсыздар. Сіздер неге соны ескермейсіздер онда? Онда былай істеңіздер. Или пенсия алыңыздар, или зарплата алыңыздар. Гособеспечениеден тоқтатыңыздар, ақша таба алмасаңыздар. Сөйтіп экономитетіп, қара халықтың жағдайын көтеріңіздер деп есепті айтайын деп отырмын сіздерге. Мінекей. Осыған қосылатындарыңыз мінекей. Қосылып отырыңыздар, жазысып, бөлісіп отырыңыздар. Мінекей. Қазіргі заманда мен былай деп түсінемін. 2011 жылы Жаңаөзеннің халқын жазықсыз үкімет мінекей қырып тастады. Өтірік ақпаратпен жаңағы біздің Қазақстан телеканалдары, Қазақстан 24 канал жаңағы ОРТ, КТК өтірік ақпарат таратып, ойбай олар жұмыс жасағысы келмейді, 350 мың, 400 мың зарплата алады деп. 2000 жылы 350 мың, 400 мың зарплата қазіргі ақшамен есептеген кезінде 150 теңге, доллар 150 теңге болған өзі. 300 мың зарплата алатын болса 200 мың, 2000 доллардың айлық алады деп, оларды жамандап, қаралап, олар жаңағындай бұзақылар, наркомандар, вахабистер, сырттан келіп біреулерге провокация жасады деп өтірік жала жауып сөйтіп қараладыңыздар. Жарайды, жақсы. Қазіргі заманда интернет, Facebook, YouTube, Instagram, VK деген
бәрі тарап тұр. Қазіргі заманда мен сіздерге қазақ бауырларыма айтатыным, жеріміз, тіліміз, дініміз, салт дәстүріміз өзімізге керек десеңіздер, осыған қосылыңыздар, барлығыңызда үндеу жолдап отырыңыздар. Ол ешқандай құқық бұзушылыққа жатпайды деп есептеймін. Неге? Шығып осылай үндеулеріңізді айтып отырыңыздар. Не айтайын деп едім сосын тағы. Қазіргі заманда неге? Ақпараттық заман. Неге? Ана жолғы 15-ші ақпан күні Астанада болған конгресс қолда болған жиындарда мен өзім барып, жаңағы Бақыт Сұлтановқа прямо микрофонды беріңіз, мен сұрағыма халықтың алдында жауап беріңіз деген сөзіме Бақыт Сұлтанов бермеймін, маған айта беріңіз дейді. Жоқ, мен сіз халықтың алдында менің сөзіме жауап беріңіз десем, жоқ, сіз халықты наразылыққа шақырасыз, болмайды деп маған микрофонды бермеді. Көрдіңіздер ма? Бұлардың қазір енді бұларға менің соғысудың әрекеті көшеге шығып айғайлап, плакат ұстап көшеге шығып, текке бет алды шығудың қажеті жоқ деп есептеймін. Қазіргі заманда ақпарат дамыған заман, информатика, YouTube, интернет, Facebook дамыған заман, отырып осылай бір-біріміздің жақсы жоқ жағын болып жатқан заңсыздықтардың осылай видеоға түсіріп, Facebook-қа, YouTube-қа жариялаңыздар. Үндеулеріңізді жариялаңыздар. Ол іштен ешкімнен қорықпаңыздар одан. Ол ешқандай 174 статьяға да ұлтараздық жаңағы ешқандай неге жатпайды. Ол сіздің өзіңіздің конституциялық құқығыңыз. Сізге не обязательно ақорданың алдына шығып, жаңағы прокуратураның алдына шығып айғайлап, оны ешкім естімейді. Абынан Facebook, YouTube бүкіл интернет банерлерін бәрін халық көріп отырады, бірін-бірімен бөлісіп отырады. Неге? Қазіргі заманда информационный война дейді. Орыстар орысша айтқанда информационный война. Сондықтан неке? Интернет арқылы, Facebook арқылы, YouTube арқылы жүктеп жариялап, соны бөлісіп отырыңыздар. Мына менің челленджеріме қосылыңыздар. Қытайдың границасын жауып, Қытайдан келіп жатқан жұмысшылардың бәрін шығарыңыздар. Екінші айтарым, мына отырған, ұйықтап отырып, зарплата алып отырған, миллиондап пенсия алып отырған, миллионда премия алып отқан пенсионерлердің бәрін қысқартыңыздар да, или зарплата алсын, или пенсия алсын. Мінекі, мен нақты айтарым осы. Жан өзен халқын қудалауды, жұмыс сұрап, шыққан халықты мазалауды тоқтатыңыздар, халықпен ойнамаңыздар, халықтың ашуына, қытығына тие бермеңіздер. Ал, құрметті қазақстандықтар, бауырларым, аман есен, сау саламатта кездесуге жазсын. Мінекі. Еліміз аман, жұртымыз тиеш болсын, мен де осы елім аман болсын, жұртымыз тиеш болсын деген азаматтын. Мен ешқандай үкіметті барып жаулап, ақорданы басып алуға ешкімді шақырып отқан жоқым. Мына үкіметтің басында отырғандарға осылай үндеулеріңізді жолдап жеткізіңіздер. Одан ешкім сізді жұмыстан шығарып тастамайды, көп болса жұмыстан шығарып тастар. Бірақ бір ада амандық болса, бас аман болса, жұмыс табылады деп есептеймін. Ал жақсы сау саламатты болыңыздар, бөлісіп пікір жазып отырыңыздар. Мен айтарым осы. Осыған челленджерге қосылыңыздар, үндеу жолдап отырыңыздар.